Енді дәл қазір біздің студиямызда Баян мен Жалын кішкентай ғана өте ақылды көрерменімізбен, қонағымызбен сұхбаттасқалы отыр, әріптестер. Рахмет, Назерке. Гүлвира ханымға алғыс айтамыз. Бәрімізді атап, бізбен амандасып жатыр. Күніңіз сәтті өтсін. Ал біздің студиямызда қадірлі мейман, құрметті көрермен, таныс болыңыздар. Бұл жігіт болашақта біздің Қазақстанның математикалық жұлдызы болуы әбден мүмкін. Себебі Сейілхан Кокушев 10 жасында мінекей кереметтей табыстарға жетіп, менталды арифметикадан еліміздің намысын халықаралық додаларда қорғап жүрген азамат. Сейілхан, қош келдің. Қош келдім. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күй қалай? Жақсы. Бәрі керемет қой, иә? Керемет. Иә. Бүгін жексенбі. Жексенбі, жалғыз демалысыңда біз сені оятып, студиямызға алып келгенің үшін ренжімейсің бе бізге? Жоқ. Бірінші ауысымда оқисың ба, екінші ауысымда ма? Бірінші, екінші. Екінші ауысымда. Сен кейін оқисың. Яғни ұйқыңды қандыруға уақыт бар. Әлде таңғы уақытта басқа сабақтарға барасың ба? Қосымша сабақтарға? Жоқ, бармаймын. Үйде боласың. Біздің көрермендерімізге айтып өтейікші, Сейілхан 8 наурызда менталды арифметикадан Египетте өткен сайыстан бас жүлдені жеңіп алған. Тағы да бір рет құттықтаймыз. Қарсыластарың осал болған жоқ па? Қалай? Қиын болды ма саған бұл жарыс? Қиын болған жоқ, өйткені мен сонда бірінші шетел олимпиадаға болғанда мен ұялдым, өйткені уайымдадым, өйткені мен бірінші шетел олимпиадаға қатыстым. Содан гран-при алып, мен осы олимпиадада Египетте мен уайымдалған жоқпын, өйткені бірінші шетел олимпиадада гран-при алдым. Бірінші олимпиада қай жерде болды? Түркия мемлекетінде. Түркиядағы олимпиада қиынырақ болды ма, әлде Мысырдағы екінші олимпиада өзің үшін қиындау болды ма? Маған Түркия олимпиада қиын болды. Не себепті? Алғаш рет шетелге шыққаннан кейін, е? Иә, әрине. Мен Түркия олимпиададан кейін өзіме мақсат қойдым. Келесі басқа мемлекеттің олимпиадада болғанда гран-при алуға. Өзімнің мақсатымды сонда істедім. Мақсатыңа жеттің. Нағыз жігіт. Бәрекелді. Жалын, мақтауға тұрарлық қой деймін, е? Иә, әрине. Сейілханға бір қарағанда мен қожаны елестетемін. Сондай сүп-сүйкімді, өзіне өзі айнаға қарап ұрсып отырған қожаны елестетемін. Өзің сабақты қалай оқисың, Сейілхан? Мен сабақты жақсы оқиым. Жақсы оқисың. Ешқандай жаңағы бұзықтық жасамайсың ба? Жасамайсың. Мұғалімдерден ұрсы естімейсің ба? Жоқ. Тек қана 5 оқисың? Мен кейбірде болады 4 алғанда, бірақ 5 оқиым. Бәрекелді, иә. Менталды арифметикаға алғаш сені кім жетектеп апарды? Мені анам жетектеп апарды. Біз далада жүргенде сонда анам көрді арифметика туралы. Біз оған көрдік. Сонда анам бізді жазды арифметикаға. Көшеден көріп қалған. Хабарландыру көріп, жаңа Сейілханның анасы Раушан ханым осындай қадамға барғанына бүгін қуанатын шығар. Себебі 4 жылдан кейін мінекей баласы халықаралық деңгейдегі жарыста үлкен жетістікке жетіп отыр. Ата-аналардың назарына айта кетейік, Азамат мырза, Сейілханның әкесі және Раушан ханым, сіздер жарайсыздар, осындай қадамға барғандарыңыз дұрыс болған. Егер құрметті көрермен, сіздердің де үйлеріңізде математика қызығатын балалар болса, осындай сабақтарға берулеріңізге болады. Жаңағы Египетке барғанда қай мемлекеттерден көп келді? Ана жақта Қазақстаннан, Египеттен, Молдовадан, Украинадан, сосын. Олардың ішіне өзіңе дос таптың ба? Я таптым. Араласып тұрасың ба қазір? Әлеуметтік желілер арқылы жазып тұрасың ба? Мысалы, Фейсбукпен бір-біріңмен араласуыңа болады. Жоқ, мен жай доспын. Жай доссың, е? Кейінде сондай байқауларда жүздесіп қалуың мүмкін, е? Ендеше, Баян, көп сөзбай, біз кішігірім сынақ жасасақ, е? Мен өзім қосып, шығарып қойдым алдын ала калькулятормен. Ендеше, көрейік. 398 қосу, 543 қосу,
833, қосу 533, алу 147. Тең болады? 2160. Жалын, сен көп нәрсе жоғалттың. Менталды арифметикаға баруың керек. Мен не істеп жүрмін? Мен не істеп жүрмін? Иә, сен осыны калькулятормен қанша уақыт есептедің? Мен жаңа түнімен есептеп жүрмін ғой мен бұны. Тағы да көрсек қайтеді? Есептегенін ешқандай ойланбастан бірден жауап берді Сейілхан. Жарайсың. Ендеше. Дарынды бала деп осындай ұлды айту керек. Сейілхан, жарайсың, тәнті болдық. Дәл қазір саған тілек айтам деп хабарласқан біздің көрермен бар екен. Сөйлесіп алайық. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме, құрметті мынау бүгінгі таң шалпан бағдарламасының жүргізушілер, журналистер қауымы. Қайырлы таң. Еліміздің болып жатқан жақсы жаңалықтарымен сіздер бізді, елімізді қуантып отырсыздар. Соның бірі, сол қуаныштардың бірі бүгінгі мына эфирге шығып отқан кішкентай ғана бүлдіршін балапанымызды Египетте, Мысыр елінде, Түркияда мынау ментальды арифметикадан бірінші орын алған үшін гран-приз алған үшін біз қуанып отырмыз. Өйткені біздің де шәкірттеріміз бар, біздің де балапандарымыз бар, немерелеріміз бар оқып отқан. Мен Ақмола облысы Қорғазын ауданы Сабынды ауылынан хабарласып отқан бұрынғы мектеп директоры, екінші облыстың еңбектегерлік медалінің иегері ұстаз Еркеш Амиров деген ағаларыңыздың бірі боламын. Сондықтан осы балапанымызға бақыт тілейміз, ұстазына, сынып жетекшісіне береке тілейміз, ата аналарына жақсылық тілейміз. Қуаныштары құтты болсын. Мына кішкентай балапанымыз шырқай берсін, жоғарыла көтеріле берсін, бақытты болсын. Рахмет. Көп рахмет. Сізді Сейілхан танып та отыр. Сіздің даусыңыз шыға бастағаннан езуін жия алмай таныдың ғой. Көп-көп рахмет сізге. Ұстаздың батасына жетер не бар дейсің. Рахмет, аман болыңыз. Әрине, мінекі үлкен кісілердің өзі соншалықты қуанып жатыр, өзге де балапандарға осы жұғысты болсын, осындай сенің жетістіктерің әрі қарайда жалғаса берсін деп тілейміз, Сейілхан. Рахмет. Тағы да тапсырма бергім келеді. Сөйтші жалын, жалын деген кәдімгі. Міне, қолында калькулятор, мен қазір қосам, есеп машинасымен көрейік ендеше. Есеп машинасынан ұлып кетеді қазір, Сейілхан. Ал. Қазір жаныңа келіп отырайын. 589 қосамын 699, қостым 587, қостым 236, алдым 951. Тең болады. 1160. Бәрекелді. Есеп машинасымен бірдей көрсеткіш. Солай ма? Әлде озды ма? Бірдей. Жарайсың, Сейілхан, қолыңды алып қойықшы. Біз саған сәттілік тілейміз. Анаңның көз қуанышы бол, алдағы уақытта үлкен жетістіктерге жете бер. Біздің студиямызға осылай келіп, бізді қуантып тұр. Рахмет. Әріптестер, мен қатты қуанып отырмын. Шындығында осы күнге дейін шетелдік балалардың осындай бір таланттарына біз қатты таңғалып жүретінбіз. Ондай балалар біздің де арамызда бар. Осындай Сейілхан сияқты көптеген бүлдіршіндер өсіп келе жатқанда біз сенеміз. Құрметті көрермен, біздің студиямызда қонақта, естеріңізде сақтап қалыңыздар бұл жігітті. Болашақ математика жұлдызы Сейілхан Кокушев қонақта, ал біз таңшолпан бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Алыстамаңыздар, назарларыңыз экранда болсын.